Саламатсыздар ма? Менің каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздерге осындай картоп пен ірімшік аралас картофельный таяқша дайындаймын. Оған әуелі картобымды мен пісіріп, шаншықпен езіп алдым. Енді оған бір сарымсағымызды өткіземіз үткіштен. Дәміне қарай салып жатырмын. Ірімшігімді өткізіп үткіштен. Мен 3 дана картоптан дайындаймын. Картоп пен ірімшік тек қана болды. Осылардан дайындайтын картоп таяқшалары өткізіп болдым. Осыны енді картоптың үстіне салып, әбден араластырамыз.